И бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Еврокизет, және бүгінгі видео, достар, біз, короче, мынандай брейнроттымызды жаттықтырып, дамытып, сөйтіп мына жақта, короче, басқа адамдармен жарысатын боламыз. Достар, қараңдар, көріп тұрғандарыңдай, бізде, короче, қазіргі кезде біз тунг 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 сахурдың үстінде тұр екенбіз. Достар, давайте онда қазір мына жерде бізге, короче, мынандай жаттық дей ма, бір нәрсе дейді. Достар, қараңдар, бүйтіп жаттығамыз, и тунг тунг сахурымыз біздің күшті бола береді дәл осылай, достар. И, достар, және мына жерде бізде дәл сол жүгіретін жерлер. Және де, в принципе, достар, осы ақ деп ойлаймын ау, иә, тек қана осы жүгіретін ғана жатты, басқа жаттығатын бізде жер жоқ. Мына жерлерде әрі қарай уже, достар, перерождение, ана мынау заттар ғана керек екен. Мына жерде спиннер бар екен, осындай күшті заттар түсе алады екен. Және де мына жерде, достар, питомецтер бар екен бізді мықтырақ қылу үшін. Ал давайте онда қазір біз мына жерден енді, достар, қараңдар, бізде 45 күшіміз бар екен. Давайте, кеттік, жүгірейік онда, давай. И, достар, йо, немене, бәле, ну қараңдаршы, жаман скоростіміз деген өте аз, достар. И бізді жарыс бітті ау деймін уже, біз аж кіреміз дегенше, достар, е ма, жарыс деген бітіп қалыпты. Достар, мына жаттыға отырайық кішкене. Бізде қазір көріп тұрғандардай, вообще ештеңе алмадық, достар, біз ештеңе бермеді бізге. Мына жерде бізге награда беріп жатыр, о, сағат ойнағанымызға, о, 100 скорость берді бізге. Достар, қазір анау ашылған соң біз, достар, ойнайтын боламыз. Кеттік, достар, қараңдар, бізде енді 171 скорость бар екен. Давайте, кеттік онда, тез тез жарысайық біз, достар, алға кеттік. Ема, достар, қараңдар, қайда кетіп бара жатқанымды білмеймін, қайда бару керек екенін білмеймін. Давайте, қараңдар, 217 скорость екен бізде максимум. Қазірге қаншаға жететінімізді көрейік. Ал, достар, қараңдаршы, мә, аналар, достар, скоростьпен ұшып кетіп қалды ғой, көз алдымнан жүгіріп өтіп кетті. Ема, достар, қараңдар, Заңдәулет Ниндзя деген подписчик алдыға қарай ұшып кетті, мен болсам артта қалдым ғой, ё-моё, достар. Ал, достар, мына жерде бізге, короче, андай 10 победа беріп жатыр екен, осыны алып жіберейік өзімізге. Сөйтейік та, достар, бұны до конца жарыспайтын шығармыз, достар, әрі қарай, себебі қиын болайын деп тұр. Анан қараңдар, ана жерде скорость тұр екен бізде, сол скорость дереу алып кетейік. Давайте, ал скорость көрейікші. Ал, не істейтін? Ема, достар, қараңдар, біздің скоростіміз жаман тез болып кетті. 50 секундтан кейін бітеді екен. Қазір бізде 52 500-ге жиналып қалыппыз, достар. Давай, давай, екіншісіне жетіп жіберейікші. Давай, давай, екіншісіне сәл қалды, достар. Екіншісіне не береді екен, достар? Қызық болып тұр сол маған. А, достар, бірақ береді екен. Давайте онда осы жерден тоқтатайық біз. Сөйтейік та, мына жерде, достар, сәл сәл жаттыға тұрайық дегенде, достар, питомец алып жіберейік. Давайте, достар, давайте, міндетті түрде лайктарыңды басып кетіңдер, арнаға тіркеліп кетіңдер. Сол кезде бізге мына жердегі 1,1 пайыздық түсетін болады. Давайте, достар, бастыңдар ма? И, достар, баспапсыңдар ғой, ё. Давайте мына 1,4 икс дегенді қосып алайық. Мына жерден 500 скорость алып алайық. Достар, қараңдар, давайте нені жаттығып көрейікші қазір, қаншалықты мықты болатынымызды. О, достар, бізде перерождение пайда болыпты. Давайте онда 400 күш жұмсасаң, перерождение жасауға болады дейді. Жасадық қазір ғана перерождение, достар, біз. Енді бізде, достар, көріп тұрғандай, 16, 19 күш болып жатыр екен. Ал давайте сәл сәл күшті жинай тұрайық. Достар, қараңдаршы, мен мына жерде мынаны түсірмей тұрмын ғой. Бағана перерождение жасау керек міндетті түрде деп ойласам, достар, сөйтсем, ондай емес екен ғой. Қараңдар, 300 күш немесе 5 перерождение жасайсың дейді екен ғой. А, бәсе, достар, енді қараңдар, біз 300-де жасаймыз, 5 штуктан береді, достар, прикиньте. Ема, көп прям. Бізде енді одан сайын тез тез дамитын боламыз, достар. Біз көріп тұрғандай, дамуымыз өте өте тез болып жатыр. 400 күш жинадық біз, достар. 2000 күш жинасақ, если че, мына жаққа дейін өтсек те болады, достар. Ал кеттік, достар, онда біз жарысып көрейік. 500 күшке дейін қашан жетеді екенбіз, достар? Auto race дегенді қосып қояйықшы, өзімен өзі жүгіре берсін. И сол кезде, достар, қаншаға жететінімізді көрейікші. Ал, ема, достар, 500, 687 екен біздің максимальный скоростіміз. Енді қатты тез жүрмейміз, достар, біз, бірақ нормально жүреді екенбіз. Қараңдар, қолыма бір коробка ма, бір нәрсе ұстап алғанмын. Мына тунг тунг сахурды контроль ұстап жатқан соң, достар, мә, достар, бітіп қалды раунд, прикиньте, дәл тура көз алдымда бітіп қалды. Давайте тез жаттығып жіберейін, достар. И, достар, біз, қараңдар, 14 нәрсеге дейін жеттік, достар. Давайте мына баддис деген жерден бір нәрсе сатып алсақ болады екен, достар. Өзімізге, жанымызға дос сатып аламыз ба, сондай бір нәрсе ау деймін, достар. Давайте біз онда осы кішкі обычный, кәдімгі баланы сатып алайық, достар. Бұның өзі бізге жақсы көмектеседі. Ал давайте онда қазір біз перерождение, бізге 800 күш керек екен, достар. Магазиннен қарасақ, бізде 2 икс буст береді екен, достар, тренировкаға. Ал онда кеттік, достар, бастайық. Ал тренировкамызды. Ема, достар, қараңдар, сразу келіп жестко тренироваться етіп жатырмын, достар. Қараңдар, 700, қазір 800-ге жетеді, достар. Сол кезде мен перерождение жасап жіберетін боламын, достар. Кеттік. Ал перерождение жасадық. Сонда да біз, достар, қараңдар, жестко тез тез дамып жатырмыз. Қараңдар, үштен бері жатыр, үш күштен беріп жатыр бізге. Қазір бізде 50 күш енді, достар. Мына жерде бізге 20 победа береді екен, 20 победаны алып жіберейік. Брейнрот, если что, достар, мына жерде біз сата алсақ болады өзімізге. Ол бізден андай Турули Мира, Туруличина немесе, достар, Трипи Троппи деген сияқты осындай. Түрлі түрлісін алсақ болады екен, достар. Бұлар и то неден де түсе алады, достар, мына айналдыратыннан. Бірақ бізге ол, достар, керек емес, ол түспейді, потому что никак. Сол үшін, достар, давайте сәл күш жинай тұрайық та, мына, если че, кейін мынаны сатып алатын боламыз, достар. Трули мини, ай, триппи троппи немесе триппи троппи сатып аламыз, достар. Немесе деген сөз жоқ, себебі ақшамыз жетпейді бізге оған никак, достар. Сол үшін мына триппи троппи сатып алатын боламыз, достар. Ал онда келесісіне өзімен ауыса ма екен, достар? Иә, достар, өзімен ауысады екен келесісіне. Өйстіп келесісіне, келесіне өйстіп кете береді екен, достар. Ал, достар, давайте мына 1000 күш жинадым мен, енді осымен жарысып көрейік. Ал, достар, қашанға дейін баратынымызды. Әлі 500-де жүрміз, скоростіміз әлі әзірше 500 бізде, достар. 1000-ға сәл қалды. Давай, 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 1200, 1200-ге жетіп қалды, достар. И біз, достар, қараңдар, жестко, жаман тез жүріп жатырмыз қазіргі кезде. Көріп тұрғандай, 10 ақ секунд қалды, бірақ өкінішке орай, и соның кесірінен, достар, біз қазір уже көп адамнан аса алмай қаламыз. Достар, қараңдар, екіншісіне жеттік, и болды, дәл осы жерде марафон аяқталады, достар. Все, енді оған дейін, достар, біз онда жаттыға тұрайық кішкене. Қараңдар, бізде 37 бар екен, өзімізге питомец алсақ болады. Давайте питомец алайықшы, достар, дәл солай істейік. Потому что трули мина, трули чина деген ол қымбат тұрады. Достар, лайк басыңдар, сол кезде бізге жесткий түседі. Иә, достар, жесткий түсті. Әрине, ол 48% үнемі бізге ең шамалысы түседі, достар, осындай ғой әйтеуір. Әрине, әрине, иә, иә, конечно, тауықтарды береді бізге үнемі болмайтын. Давайте мына зелені алып жейік өзімізге, достар. Сөйтейік та, питомецтердің бәрін сразу киіп алайық, достар. Тағы біреуін ашып жіберейік, пожалуйста. Достар, лайк басып кетіңдер, сол кезде бізге қазір мықты түсетін болады. Достар, қараңдар, көрдіңдер ма, достар? Міне, одан да мықтысы түсті. Демек, араларында лайк басқан адамдар бар деген сөз. Достар, көріне ма? Бізде қазір 2,5 береді мынау секундына. Достар, қараңдар, ема, 21-ден алып жатырмық қой, достар. Перерождение жасап жіберейік сразу дәл осы жерде, достар. Болды, уже перерождение жасадық. Бізде, қараңдар, 22 күштен беріп жатыр бізге. Көріп тұрғандарындай, бізде енді 300 күш, көріп тұрғандарындай, достар. Бізде қанша перерождение екенін білмеймін мен қазір. Қанша еді бізде перерождение, достар? Үш перерождение деп жазылып тұр бізде, әйтеуір соны көріп тұрмын. Уже, достар, 700, 800 күш жинап жатырмыз. Давайте тез тез жинап жіберейік. Мына тундун сахур қашан ауыстырады екенбіз? А, мына жерде бізде победаны екі есе қылатын бар екен, достар. Давайте сәл оға дейін, достар, мен көп жаттыға тұрайын, сосын барып жалғастыратын боламыз. Достар, қараңдаршы, бізде марафон болып жатыр дейді, 5 минуттағы, достар. Қазір бізде 6 секундтан кейін басталады екен. Давайте оны тез жаттығайық, қараңдар, себебі бізде қазір марафон болып жатыр дейді. Екі есе алмаз, екі есе күш, сондай заттар береді екен, достар. Ал кеттік, ал тез. Қараңдар, біздің скоростіміз бағанағыдан қарағанда тезірек болып кеткен. Көріп тұрғандардай, достар, 2800-ге дейін жете аламыз біз. Давайте тез жетейік. Біріншісіне қанша береді екен бізге, достар? 9 берді, еманя. Оны бағана 10-20 болып кетті, достар, білмеймін не үшін екенін. Өзімен 10-20 болып кетті. Давайте скоростьті қоссайық, тез тез жүгірейік, достар. Алмазды қай жақтан алады екен, достар? Сол қызық болып тұр маған. Алмазды қай жерден алады? Немесе просто так өйстіп жарысу керек па бізге, немесе алмазды алу керек па жерден? Сол қызық болып тұр маған. Алмаздар қай жерде екен, а, достар? Қызық болып тұр. Білсеңдер, жазып кетіңдер комментарийға, алмаздарды қай жерден алады, достар. Қазір бізде, достар, 2000 скорость болып тұр екен. Өзімізбен өзіміз жарысып бара жатырмыз. Әйтеуір біз бірінші орында тұрмыз ғой, достар, көріп тұрғандай. Және де біздің бағанағы Зандәулет ниндзя деген, Жандәулет, Жаңдәулет, Жаңдәулет деген, достар, алдыңғы жолы Зандәулет ниндзя десем, соның оның аты негізі Жаңдәулет екен. Білмеймін, не үшін Заңдәулет деп қойған, әйтеуір сөйтіп айтты өзі, достар, білмеймін, короче. Кеттік, ал жарысып көрейік онда, достар. Біз, қараңдар, уже 2800-ге дейін жеттік. Мә, анау келесісі ұзақ екен, достар, қараңдаршы. Келесісі бес, бестен кейінгісі одан ұзақ, достар. Білмеймін тіпті қалай жететінімізді. Менен біреу озып кетті, достар. Көріп тұрсыңдар ма астында? Мә, достар, қараңдаршы, анау кәдімгі Маккуин болып ұшып бара жатыр ғой карта бойы. Ема, достар, не сұмдық анау, айтыңдаршы соны, не сұмдық ана адамдікі? Е, достар, анауын қараңдаршы, ұшып өтіп жатыр ғой жанымыздан. Мә, достар, не мынау? Ема, 100 мыңға жетті ол, сразу уже озып кетіп жатыр бізден. Біз болсақ жүрміз бейшара болып мына жақта. Сөйтсем, достар, алмаз алу керек. Алмазды алу үшін, достар, мына 100 мыңды полностью бітіру керек екен. Біздің де снайпер деген подписчик, ол да озып кетті бізден, достар. Давайте онда біз осы жерден тоқтатамыз ғой, болды, по любому уже әрі қарай бара алмаймыз. Бізде 73 күш бар. Давайте перерождение, давайте мына жақта тұрайық та, сөйтіп, достар, сразу перерождение жасап жіберейік. Хей, достар, қараңдар, сразу біз 52-ден алып жатырмыз қазіргі кезде. Бізде 73 бар, мына соның 100-ін жинайық та, достар, жаңа брейнрот сатып алайық өзімізге. Оппана, достар, қараңдар, бізге дәл қазір перерождение деппін ғой. Ойбай, достар, бізге питомец берді, қараңдар, 7,5 береді секундына. Ема, достар, қараңдар, біз 154 аламыз енді. Ё-моё, не деген сұмдық мынау, достар! Автотренировка дегенді қосып қояйық. Ойбай, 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 достар, бізде, а, ойбай, достар, кешіріңдер, ойын айтамын. Мына жерде даже 2,5 мың перерождение жасайтын адамдар бар ма, не, бұл жерде? Достар, сендер 2,5 мың перерождение жасағансыңдар ма, достар? Комментарий жазып кетіңдерші міндетті түрде. 2,5 мың перерождение жасаған адамдар бар ма? Мә, 20 мың перерождение кім жасайды, достар, мына ойын? Ема, достар, ана адам ше, мына бағанағы озып кетіп жатқан адам, сөйтсем, ол, достар, 400 мың перерождение жасапты ғой. Не сұмдық ол, достар, 400 мың перерождение деген! Тіпті білмеймін, достар, не екенін оның. Қалай сендер миллион перерождение жасап тастайтынын, соны түсінбеймін, достар. Қараңдаршы, бізде қазір тез тез дамып, уже перерожденияларымызды жасап жатырмыз, достар. Қараңдар, мен де тоғыз, 10 перерождение жасап тастадым қазіргі кезде. Давайте онда біз 11-ші, ой, 11 мың күшке дейін жетейік. Сол кезде, достар, біз мына келесісіне дейін өтетін боламыз. Достар, қараңдар, мә, 4000 болып жатыр бізде уже. Перерождение қайтадан пайда болды, тағы да алайық перерождениені. Одан сайын, короче, тез тез ала береміз дамыған сайын. Достар, 193-тен беріп жатыр енді, қараңдар. Давайте онда сәл сәл дамып алайық, достар. Ал, достар, қараңдар, біз ақыры дегенде 11 мың жинадық. Енді перерождение істеп жүрсек болады. Достар, қараңдаршы, мына жерде бізге 483-тен береді екен. Ема, достар, не деген сұмдық мынау! Қараңдаршы, 480, тағы да перерождение пайда болды бізде. Ема, достар, 500-ден жинап жатқансың ғой. Ал, достар, қараңдар, көріп тұрғандардай, менде қазір 16 мың күш бар. Достар, көрейікші кәні, скоростімізді қаншақты болатынын. Мә, достар, не мынау, 1600 деген не сұмдық, достар? Давайте-ка өзіміз жүріп көрейікші кішкене. Е, 12 мыңға жеттік ақыры дегенде, 16 мыңға сәл қалды. И, достар, 20 мыңға дейін де жеттік скоростіміз, қараң, көріп тұрғандарыңдай, достар. Біз довольно-таки тез жүріп бара жатырмыз негізінде, бірақ енді білмеймін, достар, қатты үлкен айырмашылық байқап тұрған жоқпын, көріп тұрғанымдай. Сендер байқап тұрсыңдар ма, достар? Әрине, тез жүгіріп жатырмыз, бірақ енді 2000 мен 16 мыңның үлкен разница болу керек қой, достар. Бізде бұндай разница көрініп тұрған жоқ. О, бізде как раз, достар, 81 мынандай жиналып қалыпты. Осыны енді, достар, біз қазір 100-ін жинайтын боламыз да, дәл солай, достар, өте жесткий брейнротты, короче, сатып алатын боламыз. Енді өте жесткий емес, бірақ мықты брейнрот, достар. Ал кеттік, ал тез жарысайық, достар. И, достар, қараңдар, біз 106 победа жинадық. Енді давайте өзімізге мына Триппи Троппиді сатып алдық. Достар, қараңдар, мынандай балық па, бір нәрсе, креветка, мысық па, соны алып алдық. Достар, қараңдар, бізге сразу 532-ден береді екен. Давайте сразу осы жерде перерождение жасап жіберейік, достар. Сол кезде бізге барынша көбірек беретін болады. 8800 жинасақ, достар, қараңдар, тағы да, если что, перерождение істесек болады екен ғой, иә. Понятно, понятно. Бізде қазір, достар, 21 перерождение істеп тастағансың ғой. Ема дейсің ғой, өйстіп өйстіп перерождение жасай береміз, жасай береміз, жасай береміз. Сөйтіп, достар, дами береміз. Қараңдар, уже бізде 567 болды. Енді біз, достар, точно өте өте мықты, тезірек жүретін боламыз. Давайте мына перерождениялар тез жасай берейік. Ал, достар, қараңдар, мен қазір 111 мың скоростьқа дейін жеттім, достар. Кеттік, ал көрейік, ал қазір қалай баратынымызды, достар. Ема, қараңдар, жесткий, уже біріншісін оп оңай дәл осылай өтіп кетеміз. Біз қазір секундына білмеймін қанша жүріп жатқанымызды, әйтеуір, достар, тез, мықты скоростьпен кетіп бара жатырмыз. Мына Махаббат деген адамнан да озып кететін шығармыз тіпті деген ойдамын. О, скорость ала алмай қалдым, достар. Қараңдар, машина ұқсап жүресің ғой өйстіп, дрифтовать етіп, рахаттанып. Достар, не болса, достар, қараңдар, давайте тез скорость алайық. И, достар, ема, жестко тез кетіп бара жатырмыз қазіргі кезде. Бізде ана жерде алдымызда бір адам бар, достар. Соны оза аламыз ба, достар? Сол қызық болып тұр маған, себебі ол бағана мен озып кеткен тұғын. Мен оны оза аламын ба екен, достар? Сол қызық болып тұр. О, 7,5 күш берді бізге, достар. Мен бесінші, 10-ға дейін жеттім. Ал скорость буст алайық тағы да. И, достар, жетіп қалдық ана адамға уже. Махаббат деген адамға 17 мың, бірақ, достар, сонда да ол жеткізбей бара жатыр бізді. Давайте тағы да бір буст алып жіберейік, достар. И жетуге сәл қалды. Бә, достар, мынау жету мүмкін емес қой. Ода, по-моему, достар, 280 мың, ой, 130 мың күш бар ода, менен кішкене ғана жоғары, достар. Давайте сонда да біз оған жете аламыз деген ойдамын. Ал давайте, давайте, тез тез оза аламыз біз, достар, жете аламыз ана адамға. Давай, давай, тез тез бол, бол, бол. Марафон басталады дейді, достар, 20 минуттан кейін, достар. Ема, бітті, короче, осы 150. 150 брейнрот жинадық, достар. Перерождение істесек болады. В принципе, осы, достар, осындай ойын екен жарысатын, кішкене кішігірім осындай қызық ойын болды деген ойдамын, достар. Сіздерге осы видео ұнаса, міндетті түрде лайктарыңды басарына түгелді ұмытпаңдар, достар. Ұнамаған жерлер болса немесе тағы да басқа қандай ойындар түсірейін, достар, соны комментарийға жазып кетіңдер. Ал онда, достар, сау болыңдар.